Ауа райының қолайсыздығы апта бастық көп шаруашылықтарды есеңгіретпесе де едәуір әуре сарсанға салды. Бірақ ресігін жерден тапқан диқандар қауымы өз несібесінен айырылған жоқ. Бүгінде тасқалалық шаруалар күнбағыс жинау науқанын бастап кетті. Дақылдардың орташа өнімділігі қанша? Науқан толығымен қашан аяқталмақ? Мен жайды алқап басына барған әріптесім Гүлсара Марат баяндайды. Бұл тасқалауданна қарасты Ақтау ауылынан атшаптырым жерде орналасқан алқап. Бесбірде шаруа қожалығының өкілдері бірлесіп, 3500 гектар жерге күн бағысы еккен. Қазіргі уақытта тек 800 гектарын жинап үлгерді. Сәтін салса, ай соңына дейін толығымен аяқтамақ. Бар өнім болса, жинап отырып барынша. Биыл күн ыстық болды, өзіңізді білесіз. Сол жайлап-жайлап істеп отырып. Мына былтырлар жақсы болды. Бұл нормаль деп айтуға болады. Сапасы қалай бұл? Сапасы жақсы. Былтырғылармен бірдей? Жер төсін емген шаруалар жиған өнімді Бойым ауылындағы астық қабылдау кәсіпорнына тапсырады. Күнбағысқа сұраныс жақсы, сапа да жоғары дейді. Әзірге орташа өнімділік гектарына 10-15 центнерді құрап отыр. Жалпы диқандар тұқымның американдық сортын таңдайды екен. Биыл шаруалар 3500 гектар алқапқа күнбағысын еккен. Гербицидті тұқым күнбағысы өңір климатына төзімді. Гербицидті өңдеудің арқасында биылғы аптабысқа қарамастан мол өнім беруде. Ала жаздай баптаған өнімді шашпай төкпей жинап алу үшін тегеурінді техникалар танап басында жүйткіп жүр. Джон Дир, Кейс пен Класс секілді танаптың апшысын қуыратын заманауи техника ембек өнімділігін ұлғайтып уақыт үнемдейді. Құрылғылар кедергісіз жұмыс істеу үшін үкіметтен жанар жағармай да бөлінген. Жылдам пісетіні бар, ектерек, біз позны екі сортымыз еккеніміз. Былтыр украиндық ектік, енді бұл со американдыққа көштік. Бұның со өнімі жақсы, шығу жақсы, соған бейімдеріп қатырғанды. Бұны бізе әлгі апрыскүйтті дейді ғой ма, шашатымыз бар, қарап, вақты келгенде. Ауыл шаруашылығы құрылымдарына мемлекет тарапынан қолдау да зор. Биыл арзандатылған жанар жағармай беріліп, демеу қаржы да бөлінген. Жалпы өңірде биыл 537 мың гектар астық себілді. Жедел ақпаратқа сәйкес, облыс бойынша жиналатын 20-да 9 мың гектар майлы дақылдар алқабынан, 40-де 6 мың гектар орылып, немесе 35% немесе 5-те 8 центнер гектар орташа өнімділікпен 24-те 8 мың тонна өнім алынды. Қыр басында нағыз қарбалас қазір. Әзірге түсім көлемін болжауға ерте. Күн райы кедергі болмаса, диқандар қараша айының соңына дейін барлық жұмысты аяқтап, күздік жиын терімді қамбаға құйып алмақ ниетте. Гүлсара Марат, Рүстем Ещанов, Алтынбек Абделов, Ақжайық телеарнасы.